Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ұлттық арна журналистері 26 наурыз дүйсенбінің басты ақпаратын назарларыңызға ұсынады. Студияда Данияр Меңілбеков. Алдымен қысқаша шолу. 100 жылдағы жойқын өрт. Ресейдің Кемерово қаласында болған қайғылы жағдай 70-ке жуық адамның өмірін жалмады. Түтінге тұншығып өлгендердің арасында балалар көп. Төтенше жағдай. Шығыс Қазақстанда су тасыған аудандардан 800 адам көшірілді. Инсулин тапшы. Оралда қант диабетіне шалдыққан балалар дәрісіз отыр. Құс еті қауіпті. Елімізге сырттан әкелінген өнімнен жұқпалы ауру тудыратын бактериялар табылған. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинге көңіл айту жеделхатын жолдады. Елбасы Кемерово қаласының сауда ойын-сауық орталығындағы өрт салдарынан көп адамның қаза тапқаны туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдады. Қазақстан халқының және жеке өзімнің атымнан қаза болғандардың туыстары мен жақындарының қайғысына ортақ екенімді жеткізуіңізді сұраймын. Зардап шеккендердің тезірек сауығып, отбасыларына оралуына тілектестік білдіремін делінген жедел хатта. Ресейдің Кемерово қаласында болған жойқын өрттен 64 адам көз жұмды. Кеше түстен кейін басталған сауда орталығындағы өрттің тез тарағаны соншалық. Құтқарушылар келгенше қызыл жалын ғимараттың біраз бөлігіне тарап үлгерген. Куәгерлердің айтуынша өрттен сақтандыру дабылдары жұмыс істемеген. Тіпті сауда кешенінде жарық өшіп, далаға шығатын апатты есіктерді ашылмай қалған. Түтінге тұншығып өлгендердің арасында балалар көп. Бүкіл Ресейді дүр сілкінткен апат жайлы Ресейдегі тілшіміз Нұртас Солтанұлы баяндайды. Зимняя Вишня Кемеровадағы ең үлкен сауда кешендердің бірі. Бұл жерде түрлі дүкендермен қатар монша, бассейн, боулинг клуб, қаладағы ең үлкен кинотеатр және балалар ойнайтын орталық болған. Ал апат өрт дәл осы кинотеатр мен балалар бөлмесінің жанынан басталған. Кейін көзді ашып жұмғанша ғимараттың өртенген түсінің төбесі опырылып түскен. Тілсіз жау 64 адамның өмірін жалмады. 16:10 поступила информация. Жексенбі күні сағат 16:10 сауда үйінің 4-ші қабатын түтін басты деген ақпарат түсті. Ол жерде балалар ойнайтын бөлме мен кинотеатр болған. Барлығы 1500 шаршы метр өртенді. Біз оны сөндіру үшін барлық күшімізді жұмсап жатырмыз. Бірақ мұндай үлкен өртті бірінші рет көріп тұрмын. Кеше түстен кейін басталған өртті құтқарушылар түн ортасында әзер сөндірді. Алайда бүгін түсті ғимараттың бір бөлігінен қайтадан түтін шықты. Оқиға орнында өрт сөндірушілер жұмыс істеп жатыр. Ал Ресейдің тергеу комитеті қылмыстық іс қозғады. Следователи работают в круглосуточном режиме. Тергеушілер күн-түн демей жұмыс істеп жатыр. Оқиғаның куәгерлерінен, зардап шеккендерден жауап алып жатырмыз. Қылмыстық іске қатысты әзірге 4 адам ұсталып тергелді. Олар осы сауда үйіне қызмет көрсетуші компания басшысы, ғимараттың өрт басталған бөлігін жалдаушы кәсіпкер. Енді Ресейдің тергеу комитеті өрт қауіпсіздігінің сақталуын бақылайтын орган басшыларының әрекетіне қатысты өзінің құқықтық бағасын береді. Апаттан зардап шеккен 20-ға тарта адам ауруханада жатыр. Олардың арасында түтінге тұншыққандар да 4-ші қабаттан секіріп кеткендер де бар. Ал дәл осы уақытта, дәл осы ғимаратта болды деген тағы 16 адамның тағдыры әлі белгісіз. Олардың туған туыстары жанын қоярға жер таба алмай жүр. Балам соңғы рет қоңырау шалғанда тұншығып бара жатырмыз, көмектесіңіздер депті. Одан кейін еш хабар жоқ. Барлық аурухананы аралап шықтым, бірақ таппадым. Егер баламды көрсеңіздер, көмектесіңіздерші. Мүмкін біреу үйіне апарып, шай беріп, тыныштандырып жатқан шығар. Она позвонила матери последние вот эти минуты. Қарындасым соңғы сәтте анама хабарласып, демалатын ауа жоқ деген екен. Содан соң қоңырау үзіліп кетіпті. Басқа да адамдардан естуім бойынша өрт болған жердегі кинотеатрдың есігі жабық болғандықтан балалар шыға алмапты. Барлық жерге хабарластық, бірақ қарындасым жоқ. Жұрт табылып қалар дейді, бірақ меніңше бәрі бітті. Енді еш амалымыз жоқ. Қайтыс болған зардап шеккен адамдардың саны бұдан да көп болуы мүмкін. Себебі ақпарат сәт сайын жаңарып жатыр. Мамандар қазірдің өзінде бұл соңғы 100 жылда Ресейде болған ең үлкен өрттің бірі деп отыр. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ресейден. Көрші Ресейде болған осы әрі қайғылы оқиғадан соң көпшіліктің көкейінде біздің елдегі осындай ірі сауда орталықтарындағы өрт қауіпсіздігі қалай сақталған деген сауал туындады. Және ол бүгін қоғамда әлеуметтік желіде қызу талқыланған тақырыптың бірі болды. Құзырлы мекемелердің мәліметіне қарағанда Қазақстандағы ірі сауда орталықтарында өрт қауіпсіздігі сақталған. Жылына бір рет тексеру жұмыстары жүргізіліп тұрады.
талаптар сақталмаған жағдайда нысан елері жауапқа тартылады. Біздің тілшілеріміз жағдайды көзбен көрмек болып, Астанадағы бірнеше сауда ойын сау орталықтарын аралап көрген еді. Қазір осы материал еферге дайындалып жатыр, әзір болған соң назарларыңызға сұнылады. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде 7 ұлттық компания жекешелендірілмек. Жекешелендірудің бірінші кезеңінде құны 49 миллиард теңгеден астам 37 нысан сатылған. Бұл туралы бүгін мәжілістегі үкімет сағатында айтылды. 2020 жылға дейін елімізде мемлекетке тиесілі 900-ге жоқ кәсіпорынды бизнес өкілдеріне беру туралы жоспарланып отыр. Мамандар шалғай аудандарда жекешелендіруді мүлдем тоқтату керек десе, депутаттар әлеуметтік нысандарды сатпас бұрын тиісті дайындық жұмыстарын жүргізу керектігін алға тартты. Оған себепте жоқ емес. Мәселен, кейбір жеке қолға өткен кәсіпорындар тіпті жұмыскерлеріне жалақы да төлей алмаған. Мемлекеттік объектілерді бақылауға мұқият жауаптылықпен қарау қажет. Өйткені табыс сату көбіне осыған байланысты. Сатылған жекешелендіру объектілерінің 367-сінен бағалау құн 77-сінде баланстық құнан 70 миллиард теңгеге аз. Шығыс Қазақстан облысында су тасыған үш ауданда төтенше жағдай жарияланды. Өңір бойынша жалпы 800 адам эвакуацияланды. Су басу қаупі төнген аумақтарда тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылды. Басқа облыстардан құтқарушылар көмекке аттандырылды. Өңірдегі жағдайды сондағы тілшіміз Айдана Дайырова баяндайды. Өңірде 630 үй мен 110 саяжай су астында қалды. Аягөз, Глубокай, Зырян аудандарында төтенше жағдай жарияланды. Бір ғана Глубокай ауданына қарасты Прогресс ауылының тең жартысын су алып кетті. Жер бәрі 2 метр қатқап, содан кейін мына біздің Глубочанка деген өзеніміз шетінен шығып, ауылды басып кетті. Енді қазір ауылды басып кеткенде бізде 50 үй ішіне су кіріп кетті. Аудандардағы ерген қар суынан пайда болған сел 2 сағаттың ішінде 2 метр биіктікке көтерілген. Апат болған аймақтарда 800-ден астам адам эвакуацияланып, баспанасыз қалғандар мектептерге орналастырылды. Суда қалған үйлер өзендердің жағасында әрі еңіске салынған деседі мамандар. Облыстағы күре жолдарды су шайып, көлік қозғалысы тоқтап қалды. Бүгінгі күнге жағдай бойынша облыста су үй басудың 481 фактісі тіркелді. Осыған орай жоғары деңгейлі дайындық режимі Өскемен және Семей қаласында Жарма, Зырян, Күршім, Қатонқарағай, Ұлан аудандарында енгізілді. Зардап шеккен аумақтардағы ең өзекті деген мәселелерді шешу үшін бюджеттен 282 миллион теңге қаражат бөлінді. Бір Аягөз ауданына 179 миллион теңге қаралып, 13 үй сатылып алынған. 109 үйді бастан аяқ жөндеу үшін жобалық сметалық құжатты жасалды. Бірер күнде құрылыс жұмыстары басталады. Ал Шемонайха ауданында 35 үй селден зардап шеккен баспанасыз тұрғындарға беріледі. Сондай-ақ қайырымдылық қорын ашу жоспарлануда. Тасқыннан жапа шеккендер жергілікті жерлерде көмір, тамақ, киім кешекпен қамтамасыз етілуде. Жергілікті атқарушы билік өкілдерінің айтуынша, көмекке зәру ешбір тұрғын назардан тыс қалмайды. Ауыл тұрғындары жергілікті билікпен бірігіп, осыдан үш апта бұрын селдің алдын алуға тырысқан, алайда нәтиже болмаған. Қазір Шығыс Қазақстанға басқа облыстардан көмек күші келуде, алайда селді ауыздықтау мүмкін болмай тұр. Шығыс Қазақстан облысында сел алу қаупі бар, яғни төтенше жағдай жариялану ықтимал тағы 7 аумақ тұр. Айдан Дайырова, Жігер Бабахан, Қазақстан ұлттық арнасы үшін Шығыс Қазақстан облысынан. Жақын күндері Астанадан шығатын жолдар жабылмайды. Бұл туралы Қазавтожол акционерлік қоғамының департамент директоры Төлеген Абдулин хабарлады. Соңғы күндері ауа-райының қолайсыздығынан, атап айтқанда көктайғақтың кесірінен Астанадан барлық бағытта қалааралық қатынас уақытша тоқтатылған болатын. Қазіргі уақытта республика көлемінде барлық жерде жолдар ашық. Синоптик мамандардың болжауынша тек апта соңында бас шаһарда жауын-шашын болуы ықтимал. Жалпы күн райы бірқалыпты болып, күндіз 0-2 градус, түнде 10 градусқа дейін төмендейді деп болжанып отыр. Өткен тәулікте қарғалас жаңбыр жауғандықтан кешкі 9-дан таңғы 7-ге дейін Ақмола облыс бойынша барлық көлік құралдарында жолға шығуға уақытша тыйым салынған болатын. Алайда біз Қазгидромет төтенше жағдай қызмет және полициямен тығыз байланыста болғандықтан алдағы аптада дәл осындай жағдай қайталанбайды деп айталамыз. Оралда қант диабетіне шалдыққан балаларға мемлекет есебінен тегін берілетін инсулин тапшы.
Амалы таусылған атаналар өзге қалалардан тапсырыспен алдыртуға мәжбір болып отыр. Оның үстіне дәрінің бағасы шарықтап тұр. Тиісінше сатып алуға бәрінің бірдей қалтасы көтере бермейді. Төрт айдан бері тапшы болып отырған дәрі дауы туралы тілшіміз Назерке Тоғжан әңгімелейді. Жанар Тастенованың тұңғышы 2 жылдан бері қант диабетімен ауырады. Содан бері қаршадай қыздың өмірі инсулинге тәуелді. Алайда келіншек 4-ден бері сол тегін дәріге қол жеткізе алмай отыр. Ал сатып алайын десе, дәріханаларда атымен жоқ. Қолынан келер қайран жоқ, ана қаржы шығындап өзге қалалардан тапсырыс беріп алдыртуға мәжбүр. Инсулині жоқ, тест полоскалар жоқ, АТК-ры енді ол өте қажет нәрсе. Күніне біздер кем дегенде 5-6 рет өлшейміз. Ойлап қараңыз, бір тест полоска 3500 тұрады, бір упаковкасы. Бір упаковкасы ол бізге бір жұмаға да жетпейді. Жанар сияқты әр таңын үреймен атыратын атаналар ауадай қажет дәріні бір-бірінен сұрап амалдауда. Шарасыздықтан кейбірі ауылдық жерден қалаға әдейі көшіп келіпті. Мен осы қаладан үй алып, қалаға көшіп келген жайымды. Қалай келдік, то дәрі жоқ, то баниске жатасыңдар дейді. Баниске жатармыз ау, ол өздері укол шығарып, ексе бір жүн баницада. Мысалы, хумологын өзіміздің аппаратымыздан шығарып, егілетін нәрсе ғой. Осылай деп уәж айтқан атаналарды бұл жолы ешкім тоқтата алмады. Күн ертеңдеп құр уәдемен тойдырып келген денсаулық сақтау басқармасына баса көктеп кірді. Когда ребенок по два дня голодный, мы ему еды не даем, да? И на стадион голодного гоняем, чтобы сахар сжигал. Ал жауаптылар инсулинге тапшылық жоқ. Бұл мәселе жуық арада шешіледі деп отыр. Биылдан бөлінді. Система выписки поменялась, рецепт бойынша программада. Сейчас шешеміз қазір, может, поликлиника не проработали. Вопрос будем решать. Обеспечим всех инсулином, бәрін қазір аламыз. Бүгінде Батыс Қазақстанда 75 бала қатерлі дертке шалдыққан. Оның 57-сі үздіксіз терасты инфузиясын қабылдайды. Ал ашуға болыққан ата-аналар бұдан да нәтиже шықпаса, сотқа жүгінеміз деп бекініп отыр. Назерке Тоғжан, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысынан. Өткен демалыс күндері қазақ елі тағы бір тұлғасынан айырылды. 58 жасында белгілі қоғам қайраткері, азаматты қоғамның белді өкілі Нұрлан Ерімбетов ауыр науқастан дүние салды. Бірнеше партия мен мемлекеттік қызметте, журналистика мен жеке секторда жұмыс істеп, азаматты қоғамның қалыптасуына үлес қосқан азаматты көпшілік жақсы танитын. Марқұмды ақтық сапарына туған жері Қызылорда қаласында шығарып салды. Нұрлан Ерімбетов көрермен жадында қоғамның ең белсенді өкілі ретінде қалды. Себебі ол елдегі барлық саяси науқан мен іс-шаралардың бел ортасында жүрді. Ойын ашық айтып, өзі сияқты азаматтардың бір топ буынын тәрбиелей білді. Кенеттен келген ажал көпшіліктің қабырғасын қайыстырды. Әріптестері мен замандастары, оны экран арқылы білетін қарапайым азаматтар әлеуметтік желі арқылы көңіл айтты. Барлық кезде мен мысалы өзім ұстазым ретінде, маған үлгі болған басшы ретінде, мен жақсы әріптесім ретінде, жақсы ағам ретінде мен құрметтедім. Қай кезде айтса, қасынан табылға тырыстым. Өте демократиялық көзқарастағы адам, екі ұлы бар, жақсы көретін немересі бар, суретін тастамайтын барлық кезде. Жаңа мен айтатын ем, мен өте қатты жақсы көреді, маған құсайтын емірем деп. Нұрлан Ерімбетов 1960 жылы Қызылорда қаласында дүниеге келді. Биліктің де қоғамның да түрлі еңбек сатысынан өтті. Қызылорда облысы әкімінің орынбасары, Ақжол, Нұратан партияларында қызмет етті. Соңғы кездері азаматтық альянсты басқарып қана қоймай, республикалық телеарнаның бірінде саяси ток-шоуларды тізгіндеді. Қай салада болмасын, өзінің зиялылығы мен сауаттылығын, қарапайымдылығын, іскерлігін көрсете білді. Әсіресе оның айтпарк деген өзің жасаған, өзің продюсер болған айтпар хабарламасы сол жылдары осы Қазақстанда бүкіл телевизияның ішіндегі алғашқы рейтингісі бойынша алғашқы орынға шықты. Нұрлан осы бағдарламада қоғамдағы қордалып қалған мәселелерді дөп басып, соны дер уақытында көтеріп, соны тиісті министрліктерді, тиісті ведомстволардың басшыларын шақырып, соларды сілкілеп алатын. Нұрлан Ерімбетовтің бұл өмірдегі дәм тұзы 21 наурыз күні Астанадағы онкология және трансплантология ғылыми орталығында таусылды. Марқұм жұма күні туған жері Қызылорда қаласына жерленді. Оның жарқын бейнесі ел есінде мәңгі сақталары сөзсіз. Дулат Абибулаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Жахан жаңалықтарын шолып өтсек, Вашингтон мен Бейжин арасында сауда соғысы күшейіп барады. Бүгін Қытай премьерінің орынбасары Хан Чжэнь ескерткендей, бұл соғыста жеңгендер немесе жеңілгендер болмайды. Оның сөзінше мұндай тайталастың зардабы ауыр, ықпалы жағымсыз болмақ. Айта кетсек, бұған дейін ақш президенті Дональд Трамп Америкаға Қытайдан келетін 60 миллиард доллардың тауарына салықты көтеретін мәлімдеді. Содан кейін Қытай коммерция министрі Құрама Штаттардан импортталатын өнімдерге де салық өсетінін хабарлап, ол тауарлардың тізімін жариялады. Ақш экономикасы жалпы алғанда жақсы дамып келеді, бірақ онда байлар мен кедейлер арасында алшақтық ұлғайып отыр. Бұл Қытайдың немесе Мексиканың кемшілігі емес. Меніңше Құрама Штаттар табысты әділ бөлгенде мұндай жағдайға ұшырамас еді. Ал өндірісті шетелдің арзан тауарынан қорғап, жұмысшыларға жағамын деу дұрыс саясат емес. Трамп америкалық тауарлардың өтпеуіне әлемді айыптайды. Бұл қате пікір. Вашингтон өзгені кінәламай, ішкі мәселелерін реттеп алуы керек. Израиль полициясы елдің премьер-министрі Бениамин Нетаньяхудан коррупциялық іске байланысты жауап алды. Үкімет басшысы елдің еңірі телекоммуникациялық компаниясы Безек Телекоммен заңсыз мәміле жасады деген күдік бар. Дәлірек айтсак, Нетаньяху осы компанияның мүддесін заң шеңберінде қолдауға келіскен. Безек Телеком болса, сол үшін өз бақылауындағы танымал интернет ресурста премьер-министрдің жұмысын мақтайтын мақалалар жариялауға келіскен. Бұл іске байланысты Нетаньяхудың жұбайы мен ұлы да полиция алдында жауап берді. Сонымен қатар Израиль премьері тағы да екі коррупциялық іс бойынша күдікке алынып отыр. Бүгін араб әлемінің ең ірі елі Мысырда президенттік сайлау басталды. Жергілікті халық үш күн бойы дауыс береді. Болжамдарға қарағанда онда қазіргі мемлекет жетекшісі әрі бұрынғы әскери қолбасшы Әбдел Фаттах әс-Сиси күмәнсіз жеңіске жетеді. Мысырдың 63 жастағы лидері осыдан бірнеше сағат бұрын тұрақтылық пен қауіпсіздік үшін дауыс беремін деп жәшікке бюллетен тастады. Бұл науқан наурыздың 28-інде аяқталады, алайда ірі оппозициялық партия ұсынған кандидат оған қатысудан бас тартқан. Айта кетсек, мысырлықтардың көбі ақштың одақтасы әс-Сисиді 2011 жылғы төңкерістен кейін елге тыныштық әкелген басшы деп есептейді. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақ жерінде өскен ауыл шаруашылығы өнімдері Еуропа нарығында сатылу үшін арнай талаптарға сай болуы тиіс. Бүгін Елордада өткен конференцияда осы талаптар кеңінен талқыға түсті. Қазақстан көкөнісі Еуропа базарлары мен дүкендерінің сөрелеріне жету үшін ең алдымен оның тұқымы сұрыпталады. Мәселен, көкөніс өскен топырақта соңғы 3 жылда химикат төгілмеуі тиіс. Осы секілді түрлі талаптар көп. Кездесу кезінде халықаралық стандарттарды жатқа білетін қазақстандық аудиторлар мен мамандарды әзірлеу өте маңызды екен айтылды. Еуроодақтың ішкі талабы бар, одан бөлек әр елдің өз талабы тағы бар. Қазіргі таңда біздің органикалық өнімдер кәрі құрлықтың бірқатар елдерінде саудаланып жатыр. Бұл ең алдымен біздегі өнімнің табиғи таза болуына байланысты. Сол елдер Қазақстан тауарға сеніммен қарайды. Жер туралы заң. Бұл бүгін қозғалатын басты тақырып. Студия қонағы ауыл шаруашылығы вице-министрі Ерлан Нысанбаев, сұхбатты жүргізетін әріптесім Саламат Омаш. Елімізге сырттан әкелінетін құс етінен жұқпалы ауру тудыратын бактериялар табылды. Қоғамдық денсаулық сақтау комитеті наурызда Ресей, Белоруссия, ақыштан импортталатын өнімдерге сынама жүргізіп, өрескел кемшіліктерді анықтаған. Атап айтқанда 68%-ында таңбалаудан қателік кеткен. Тауар сыртында өнімді сақтау мерзімі, құрамы жайында дұрыс ақпарат берілмеген. Әсіресе қазақ тілінде сипаттама мүлдем жазылмаған. Сынама жасалған құс етінің 17%-ында тұтынушыларды алдап, ет орнына су мен мұз ораған. Ал еріген еттің ішінде инфекция қоздырғыштары көп кездеседі. Сондай-ақ 500 сынаманың 9%-ында бактериялар табылған. Қауіпті құс етінің 6 тоннасы саудадан алынып жойылды. Мамандар әлі де дүкендер мен қоймаларда жоспардан тыс тексеру жүргізіп жатыр. Бірнеше компанияның әкелген етінде осы инфекция тудыратын бәрімізге бәріміз білетін сальмонеллез, стафилококк, ішек таяқшасы анықталды. Ол оны ең біріншіден осы фирмалардың құс етін атап кету керек. Ол Брянский бройлер дейді, Чебаркульский комплекс, Нагайбакская птицеводческая фабрика. Қазақтың Рафаэлласы, ұлт дәмі Құртафелло, қазақ хаус. Мұндай атауларды естуіңіз бар ма?
Бүгінде тағамның бұл түрлері кәдімгі брендке айналған. Отандық кәсіпкерлер кәнігі төл өнімді жаңғыртып, заманауи үлгіде ұсына бастады. Құрамы таза, сапасы жоғары тауарлар шетелдік нарыққа да жол тартты. Ендеше талайды тамсандырып таңдайын қақтырған тағамдарымыз жайлы Раушан Сайлауғызы толығырақ баяндасын. Қыста қатпайды, жазда бұзылмайды, ал дәмі қай уақытта жесеңде тіл үйреді. Мінекей қазақтың ұлттық тағамдары осындай қасиетімен ерекше. Бұрында әжелеріміз оларды үйде дайындайтын болса, қазір кәдімгідей брендке айналған. Мәселен, мына қоспаны қараңыз, кәсіпкерлер оны әрлеп, әдемілеп қазақтың Рафаэлосы деген атау берген екен. Қоспамен қоса сұрыпталған қазы қарта, қапшықтағы құрт ұрымшық, торсықтағы қымыз бен шұбат тағысын тағы ұлттық тағамдардың заманауи үлгідегі сан түрі сөреде самсап тұр. Базар, дүкен, ірі сауда орындары дейсіз бе, таңда өзіңізде. Тез өтетіндер қымыз күнделікті, шұбат, қоспа, жентер өтеді күнделікті. Ал енді бүгінгі нарықтағы бағаларына тоқталсақ, ең төменгі құны құрттан басталады. Бір данасы 5 теңге, ал ірімшіктің келісі 800-ден 1800 теңгеге дейін барады. Жарма өнімдері 500-600 теңге. Шипалы сусындардың бағасы болса 700 теңге. Ал ең жоғарғы баға қазығартаның келісі 5000 теңге. Шымкенттің құрты, Қызылорданың сөгі, қорғалжыңның қымызы. Төл өнімдер елдің төрт түкпірінен келеді. Кәсіпкерлік әрі өңірде жанданған. Мәселен, Елордадағы Вахитовтар отбасы 10 жылдан бері қымыз өнімімен айналысады. Алғашында 20-30 литрді ауыл арасында сатқан олар қазір Қазақстанның жарты қаласын шипалы сусынмен қамтамасыз етіп отыр. Осы қымызымызды болашақта экспортқа шығару және әрғайта ұлттық сусынды дамытуға жоспар алып отырмыз. Ең өкіншісі қазір ұлттық тағамдардың кей түрі ұмыт қалып бара жатыр. Мысалы, мипалау, шалжығар, томыртқа, қарма, басқарын тағамдарын бірі білсе, бірі білмейді. Дегенмен, көне дәстүрін сақтаған қазақтың келіндері де баршылық. Мәселен, Қоянды ауылындағы Болатбектер әулетінің дастарханынан ұлттық тағамдар үзілмейді. Отанасы Динара дәмнің қай түрі болмасын, барлығын өз қолымен әзірлейді. Дәл қазір не әзірлеймін деп жатырсыз? Қазір мен сүттен үш түрлі өнім жасайын деп тұрмын. Бірінші ағырымшық, екінші қызылырымшық, үшінші қоспа. Әуелі ағырымшық жасау үшін біз қайнаған сүтке айран қосамыз. Ол бір 5 минутте қайнағаннан кейін араластырып тұрамыз, ағырымшыққа айналады. Оны одан ары 1-2 сағаттай қайнатқан кезде ол түсі қызылға түске айналып, суы тартылып, қызылырымшыққа айналады. Құтты болсын, құт береке әкелсін Алла жасаған. Осы Қазақстан халқына барлығымызға Алла жасаған, Алланың нұры жаусын. Береке бірлік, тату тәті ұзақ ғұмыр жасырсын. Алла әумин. Мінекей көргендеріңіздей, айналасы 2-3 сағаттың ішінде ұлттық тағамдарымыз да наурыз көжемізде әзір болды. Бір ерекшелігі біздің ұлттық тағамдарымызды әзірлеу үшін қымбат техниканың да, шетелдік технологияның да еш қажеті жоқ. Бастысы, отымыз жағулы, қазанымыз майлы, көңіліміз жайлы болса болғаны. Наурыз мейрамдарыңыз құтты болсын. Амин. Раушан Сайлауғызы, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Талдықорғандағы 8 қырлы бір сырлы азаматтардың бірі Жеңіс Ысқабай. Фотооператор әрі дизайнер, суретші әрі сәулетші жуырда ағаштан құлын құрастыра бастады. Бұл істі қолға алуына балалардың денсаулығына алаңдаушылық себеп болған. Жасыратыны жоқ, бүгінде қала баласы смартфон мен компьютерге телміріп, көзінде жүйке жүйесінде құртады. Ал қолөнер шеберінің бұйымдары бала денсаулығын нығайтуға септігін тигізеді. Оған өңірдегі тілшіміз де көз жеткізіп қайтты. Жеңіс Ысқабай бұл туындысына тыңғылықты дайындықпен кірісті. Алдымен қағаз бетіне басып алды, кейін компьютерге түсіріп өлшемдерін реттеді. Түртісін келтіргеннен кейін бірақ шеберханаға ауысты. Өз балаларына ойыншық жасаймын деп бастаған дүниесі шағын кәсіпке ұласты. Ең бастысы ойыншық атқа мінген баланың бұлшық еттері үнемі қозғалыста болады. Бүгінде теледидар мен телефонға үңілетін ұрпақты алдандырудың таптырмас құралы. Бала кезінен ағаш шонып, қолөнер бұйымдарын жасап өскен шебердің мақсаты да табыс табу емес. Әр қазақтың баласының атқұмар болып өскені әлдеқайда маңызды ұста. Ойын баласы өз уақытында мінекей ойнап отырып, теледидар көрсе мейлі, не көрсе де, бірақ түбі ол спортпен айналысып жатады. Бүкіл дене жұмысы, өйткені бойындағы қуатты бір күнге бөлінген, соны дұрыс пайдалану керек.
Ойдан ой туып, Жеңіс қазір тағы ойыншықтың бірнеше түрін құрастырды. Үстінен жүрсе де, астынан еңбектесе де, мына ойыншық баланың ішін пыстырмайды. Ал шыбық сындырып, ат қылып мінетін ұл балалардың да ұлттық нақыштағы тағы бір ойыншығын би өнеріне де пайдалануға болады. Біз бала кезде күнде бір шыбық сындыратынбыз. Ал енді мен мынау жасап қойған мына жылқы, бұл сол шыбық, бірақ бүгінгі көрінісі. Салмағын жеңілдеттім. Көз орнатам, жал орнатам. Және 4-5 жастағы бала шапқылап ойнап жүре береді. Шебердің бұйымдарына сұраныс бар. Жылқыларының бір үйірін сыйлап та, сатып та үлгерді. Қазіргі уақытта қазақ баласының атқа мініп жүрген тек ауыл балалары ғана, қала балаларының атқа мінетін жоқ деп айтса болады. Дәл соған мынау атқа отыратынның алдындағы бір алғы шарттары баспалдағы деп болады. Ал мына кішкентай құлыншақ бел қатайып енді-енді отыра бастаған бөбектерге арналған. Кішкентай бала, егер бұған отырса, бір жағынан алданады, екінші жағынан қазірден бастап, атқа отырып, машықтана бастайды. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Қадірменді көрермен, ұлттық арна журналистері әзірлеген бүгіннің ақпараттық келбеті осындай болды. Енді назарларыңыз басты тақырыпта болсын. Аман сау болыңыздар.